Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы ауылдағы ағайынның жеке кәсібін жетілдіруге оң ықпал етіп отыр. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында 5 жылдың ішінде 570 адам шағын несие алып, 1500-нан астам жұмыс орны ашылды. Тұғыл ауылының тұрғыны Қарлығаш Қасиетова да несие алып, тігін цехын іске қосты. Шалғайдағы шағын кәсіпкерліктің аяқалысы жайлы осы өңірдегі тілшіміз Болат Көкенайұлы әңгімелейді. Көптен бос тұрған бірінші қабаттағы мына пәтердің қазір өңгіріп, тіршілік қайнай бастады. Ауыл тұрғыны Қарлығаш Халитованың негізгі мамандығы есепші. Тұрақты жұмыс болмаған соң, жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы туралы естіп, жобасын дайындай қойыпты. Сұраныс бар, өте көп адамдар бәрі қуанып жатыр, осы үйді ремонттап, немене ашасыз, магазин бе дейді, мейді магазин емес, тігін болады десін, бәрі қуанып жатыр. Өзі отбасымды жұмыспен қамтамасыз еттім, тағы екі үш кісі алдым. Енді амандық болса, болашақта жұмысымыз жүріп жанданып жатса, тағы кеңейеміз. Әзірге мұндағылар төсек жабдықтары мен перделер тігіп жатыр екен. Алайда қыз жасауы, көрпе жастық сияқты тұрмыстық заттарға сұраныс түсіп жатыр. Сондықтан болашағымызға сенімдіміз дейді шағын кәсіпорындағылар. 16 жыл Тарбағатай ауданына кәсіпкерлік бағыты бойынша 23,5 миллион қаржы бөлініп, және әр азамат өзінің саласына алған. 11 жылдан бастап алып жатқан қаражаттың бәрі осы Тарбағатай ауданында үлкен ауқымды жұмыстармен жүріп жатыр. Бұл әр ауылда, әр елді мекенде бұл бағыт бойынша әр азамат алып өзінің кәсіпкерімен айналысып бүгінгі және қайтарымы бәрі толықтай жүзеге асырылып жатыр. Наубайхана, кірпіш құю, мал шаруашылығын дамыту салалары бойынша несие алып жемісін жеп отырғандар қатары артып келеді. Тіпті аяғынан тұрған кәсіпкерлер ауыл балаларына арнап хоккей қорабын да салып беріпті. Бағдарлама бойынша келесі жылға өтініш қабылдап жатырмыз. Жұмыс істеуге деген жұрттың ынтасы жоғары дейді жергілікті атқамінерлер. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданынан, хабар 24.